Бауэром. Тағып тұр бақыт келіп есігінде, сағынған жан болады кешірімді. Табысқан тағдырларды көру бақыт, біз аңсап күттік қанша осы күнді. Қазақ радиосының әуе толқынында бармысың бауырым хабары. Қуаныштарыңызға ортақпын. Қоғамның керегар тұсының бірі бауырын іздеген жандардың жанайқайы. Аласапыран дүниеде бірі бауыр еті баласынан көз жазып қалса егенді бірі туған анасын іздеп жүр. Осы бір әлеуметтік проблеманы шешуге үлес қосу мақсатында Қазақ радиосында «Бармысың бауырым» хабары қызмет етеді. Армысыз радио тыңдаушы қауым, жақыныңыз жаныңыздан табылсын деген тілекпен тағы бір хабарымызды бастаймыз. Хабардың жүргізушісі мен қымбат Досжан, редактор Әсел Асқарқызы, дыбыс инженері Зәмзагүл Уәлиханқызы. Хабарды Қазақ радиоларының YouTube және Facebook әлеуметтік желі парақшаларынан тікелей эфирде де көру мүмкіндігі бар. Тікелей эфир студиясына 75-72-75 нөмір арқылы хабарласасы аласыздар. Нұрсұлтан қаласының коды 87172, қосымша ақпарат алу үшін 87753 55 383 нөміріне хат жолдаңыздар. Студиямызда бүгін қонағымыз бар, Салават Орағұлы Мақашев. Қош келдіңіз, Салават. Кімді іздейсіз? Мен ба, қарындасымды іздеп жүрмін. Негізі 93-94 жылы туылған. Оны ешкім білмейді, мәлімет ше білмеймін іштеме. Ол туралы сол үшін сіздерге келіп отырмын осы арнаға, радиоға. Аты жөнінің фамилиясын да білмейсіз? Білмеймін. Анаңыздың аты жөні кім? Бажанова Гүлден Қадырбек қызы. Гүлден Қадырбек қызы, фамилиясы қалай? Бажанова. Бажанова. Қазір анаңыз дүниеде жоқ қой, е? Жоқ, аха. Ол ешқандай мәлімет айтқан жоқ па? Ешқандай мәлімет айтқан жоқ. Тем более 93-94 жылдары қиын болды да. Тем более ауылдан келгенбіз, біз ол кездерде қиын болды, сол үшін ойлап тұрмын да, анам қиналғансын, мені қалдырып, қарындасымды тапсырып сат детдомға, сол ойлап тұрмын. 93 немесе 94 жылы қай перзентханада, қай қалада болған оқиға бұл? Осы Астанада болған... Ол кезде Целиноград деп аталатын? Кезінде ғой, орбита жақта роддом болатын кезінде. Әлі барда сол. Осы роддомға барып сұрастырып едім, бірақ ешқандай мәлімет бере алмады маған. Енді перзентханадан бірден жаңағы бас тартып, өзі арызын тастап кеткеннен кейін баланы жетімдер үйіне тапсырылған шығар. Сонда да бардым ол жерде, бірақ ондай әлімет, ондай нелерді айта алмаймыз дейді. Сол үшін сіздерге келіп отырмын, сіздердің көмекке салады деп. Архивтен, мұрағаттан іздеу керек шығар мүмкін? Сол мен архивтің өзіне звондап, солай-солай жүрдім іздеп, ішкім іштеме ондай мәліметтер айта алмаймыз дейді. Анаңыз сонда сізді туғаннан кейін, бір-екі жылдан кейін туған қызы, ал әкеңіз қайда болды ол кезде? Түрмеде отырған. Сол жылы именно түрмеге отырғызған. Әкеңіздің аты жөні кім? Аты жөні Мақашев Ури Орақ ұлы. Есімі Орақ па? Әлі Орақ ұлы деп отырсыз ба? Сіз Орақ ұлысыз? Орақ, аха. Есімі Орақ? Иә, Орақ есімі. Қазір бар ғой өмірде? Иә, ол өмірде бар, аха. Бірақ онымен қатынаспаймын осы. Неше жыл болды? 27 жылдан ба? 27 жасынан ба? Әлі дұрыс қатынаста жоқпыз біз. А әкеңізбен қатынаспайсыз? Жоқ, оншасы қатынаспаймын. Түрмеде отырып шықты ғой? Отырып шықты, аха. Оның отбасы бар ма? Отбасы жоқ. Мен жалғызбын. Өзіңіз үйленгенсіз ба? Мен өзім үйленгем, екі балам бар. Жақсы.
Қазір бізге тікелей эфирде қосылға алтырған тыңдаушымызға сөз берейік. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Мана мен бағана азында не берген едім хабарлама. Иә. Енді мана осы уақытқа дейін не етілмеді, осы өткен жылдары сіздің жаңа бағдарламаңызды көріп, соған мен мына қоңыз көрші болған бұрын бізден бірге тұрған бір Германияға көшіп кеткен немісті іздеп жүретін. Сіз өзіңізді таныстырыңыз, фамилияңыз, аты жөніңіз. Атым Қадыр Бұқарбаев фамилиям. Мынау Түркістан облысы Жетісай қаласында тұрамын. Рысқұлов көшесі 116 үйде тұрамын. Жаңағы көршім бұрын тұрған, кейін Германияға көшіп кеткен. Көршіңіздің немістің аты жөні кім? Давид Дик. Фамилиясы Дик, аты Давид. Әкесінің аты Андрей. Андрей ол өрек. Дик Давид Андреевич, иә? Иә, иә. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Тікелей эфирде бармысың бауырым хабары. Біздің студиямыздың қонағы Салауатқа тағы да сұрақ берсем деймін. Қалай ойлайсыз, ол қызды біреу асырап алуы мүмкін ғой? Егер біз... Біз боп, сіз боп іздестірген кезде сондай ол асырап алынған бала туралы ешқандай мәліметті бермеуге бермейді. Онда мен жай сіздің көңіл күйіңізді ойлап отырмын да, қазір мысалы қаншама іздестіріп жүріп, егер сондай мәлімет болса, сонда да іздеуді тоқтатпайсыз ба? Тоқтатпаймын. Демек, сіз бір ата-анадан жалғызсыз, е? Иә, жалғызмын. Сол үшін бай қарап отырған менің қаным жалғыз адам қалған ғой, сол үшін іздеп тұрсайын деп отырмын да. Бұл өте қиын жағдай Салауат әрине, өйткені қызды туысымен тастап кеткен, және аты жөнін де білмейсіз, білетініңіз тек қана өзіңіздің анаңыздың аты жөні. Біз тікелей эфирде жұмыс істеудеміз. Сіздер, құрметті тыңдаушы, егер іздеген жандарыңыз болса, бізбен хабарласа отырыңыздар. Тікелей эфир телефондары 8-717-2, Нұрсұлтан қаласының коды 75-72-75 нөміріне хабарласыңыздар. 8-717-53-55-383 нөмірі WhatsApp желісінде жұмыс істейді. Тағы бір-екі хатпен таныстыра өтейін, Салауатпен әңгімені содан кейін жалғастырармыз. Қайырлы күн, бармысың бауырым хабары. Менің аты жөнім Тәжігүл Нұразизқызы Палуаниязова. 1979 жылы 6 мамырда Қарақалпақстан Республикасы Тақтакөпір ауданында тудым. Ұлтым Қарақалпақ, қазіргі уақытта Алматы облысы Қарасай ауданы Көлашша ауылында тұрамын. Туған ағам Нұрлыбай Нұразиз ұлы Палуаниязовқа іздеу салам. Ағам 1974 жылы 17 ақпанда Қарақалпақстанда туған. 4 жыл бұрын жұмыс істеймін деп Сарағашқа кеткен. Сарағашқа барған соң хабарласып тұрды. 2013 жылдың тамызында сөйлескенімізде жүк тасушы болып істейтінін айтты. Жақында ауылға қайтам деген, содан бері хабарсыз. Телефон нөмірі өшіп тұр. Әкеміз 2 жыл бұрын дүниеден өтті. Соңғы минутына дейін ұлын күтумен болды. Қазір анамызда жиі науқастанатын болып жүр. Бар арманы ұлын аман есен көрсем екен дейді. Бір хабары болса екен деген үмітпен жазып отырмын дейді Тәжігүл Нұразиз қыза. Қосымша ақпарат үшін 8-777-53-55-383 нөмірі сіздер үшін жұмыс істейді. Менің аты жөнім Рахия Мырзахметова, Қызылорда облысы, Шиелден хат жазып отырмын. Гүлзипа Оразбаеваға іздеу салам, ол Қызылорда облысы Жаңақорғанның тумасы. Хабарсыз кеткеніне 10 жылдай уақыт болды. Гүлзипа бір рет келгенде енесі қабылдамай қойып еді. Жолдасы Марат 2006 жылы қайтыс болды. Осы Марат пен Гүлзипаның серіктеген баласы бар. Сол бала анасын көрсем екен, кездессем дейді. Гүлзипа, естіп отырсаңыз, хабар беріңіз, балаңыз серігіз дейді. Мен Анаркүл Мұсахан қызы Тәукелова, әкемнің інісінің баласын іздеймін. Ағамыздың аты жөні Сұлтанбек Тәжібайұлы, әкем Мұсахан Ұбанов, анамыздың есімі Жұғагүл Шіркенбаева. Баласының есімін білмеймін, жеңгеміздің есімі Жүзімгүл, бақсылығы бар болатын. Түркістан облысы Шымкент әуежайының артында тұрды. Сұлтанбектің өмірден өткеніне 50 жылдай болды, менің жасым 75-те. Іздеп отырған інім қазір аман болса 60-тан асты деп ойлаймын. Танитындар болса, көмек беріңіздерші
деп өтініш хат жазыпты. Қазір тікелей эфирге қосылғалы тұрған кісіні тыңдайық. Саламатсыз ба? Аты жөніңізді айтыңыз. Өзіңіз таныстырып. Иә, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Кімді іздейсіз? Мен Айтуова Аялым Болат қызы, өз әкемді іздеп отыр едім. Иә. Әкемді іздеп отырмын. Сіз радионың дауысын сәл басыңыз, сосын әкеңіздің аты жөнін айтыңыз. Тыңдап отырмыз. Болат Сәрдинова. Иә. Шайқорғауында туылған. 20 жыл болды көрмей, ана бір есім жиғал кезде көрдім, одан кері көрген жоқтым. Жақсы, аяулым. Сіздің бізде хатыңызда бар. 20 жылдан бері көрмеген әкесіңіз дейді. Әкесінің есімі Болат Шатайұлы Айтуов. Құрметті бармысың бауырым хабары, менің есімім Арайлым, Алматы қаласынан хат жазып отырмын. Жолдасымның әкесіне іздеу салам. Жолдасым 1986 жылы туған, әкесінің есімі Әлмұрат Күлшарипов. Нақты туған жылын білмейміз, шамамен 1962 немесе 64 жылғы болуы керек. Атырау қаласының тумасы. Әкем 1985-86 жылдары Алматыда институтта оқыпты. Ағасы мен анасы болған. Жолдасым әкесін бір рет көрсемге бармандайды. Әкеміздің Арман Балғабайұлы деген досы болған. Ол досы Алматы облысы Ұзынағаш ауданы Шиен ауылының тумасы. Енемнің берген мәліметі осы. Естіп отырса, өзі де хабарласар деп үміттенеміз. Олы іздеп жүр. Мен Индира Марат қызы. Павлодар облысы Ақсу қаласы Ақсу кентіне хат жазып отырмын. Іздеп отырған адамның аты жөні Захан Серікгүл Қостанай қаласының тумасы. Бұдан басқа ақпарат жоқ. Ол адам бізге сыныптасымыз еді. Бүкіл сыныптасымыздың атынан іздеп отырмын. Атбасар жаққа тұрмысқа шыққан білеміз. Менің аты жөнім Ақсауле Берікбайқызы Бердәулетова. Әкемді іздеймін. Есімі Ілияс. Анам Бердәулетова Райхан. Түркменстанның Ташауыз ауданы Ленинский көшесі 68 үйде тұрған. Әкем екеуі сол жақта танысып үйленген. Анамның айтуынша, мен сол жақта тудым, одан кейін екеуі ажырасып кеткен екен. Анам маған әкемнің есімін ғана айтты, басқа ақпарат жоқ, ұмытып қалыпты, сөреті де жоқ. Құрметті радио тыңдаушы, қазір студиямызға келген қонақпен тағы да жалғастырсақ деймін. Сонымен біздің бүгінгі қонағымыз Салауат Макашев, өзінің өмірі көрмеген қарындасыңыз дейді. Қарындасы 1993 немесе 94 жылы туған. Өзіңіздің туған жылыңыз қай жылы? Мен 92 жылым. Демек, араларыңыз бір екі жастай болуы мүмкін. Сонымен анаңыздың атын тағы да қайталап айтыңызшы. Бажанова Гүлден Қадырбек қызы. Бажанова Гүлден Қадырбек қызы бұл өмірде жоқ. Мен қайтыс болды қызы. Ол анаңыз қайтыс болған кезде сіз нешеде едіңіз? 12 жасында. 12 жаста болдыңыз. Ал қарындасыңыздың болғанын, оның перзентханада бас тартып ары жазып кеткенін кімнен естідіңіз? Мен әкемнің естігем кезінде, көргенде әкемде ауылға барып едім. Сонда сөйтіп айтты, сен қарындасың бар екен деп. Содан естіп тұрмын, сол үшін анда бардым, мында бардым, сол үшін сізге келіп тұрмын да. Демек, әкеңіздің қызы ғой ол. Анаңыз қиын болғандықтан, әкеңіз түрмеде отырғандықтан, ол қызды асырай алмаймын деген оймен тастап кеткен. Маған басында ауырды деп, жаман ауырымен ауырды, сол үшін етті. Енді күн сайын сұрастырамда, мен өз нелерін туысқандарымнан олар айтады, бәрі жақсы болды, ауырған жоқ, неткен жоқ, просто бізге сөйтіп айта салды деп тұрды. Демек, уақытында жақсы денсаулығымен туған қыз дейсіз. Әрине, аты жөнінде білмейсіз, тек қана қай перзентханада дүниеге келгенін ғана білесіз. Тағы да қайталап айтай, қай перзентхана? Арбита жақта перзентхана. Осы Елорданың кезінде Целиноград қаласы, арбита жақтағы перзентханада туған.
Я бұл өте жұтан мәлімет, мәлімет жоқ деуге де болады, бірақ енді мұрағаттан Бармысың бауырым редакциясы да хат жазып мүмкін іздестіруге, сізге көмектесуге тырысамыз. Тағы да бір-екі хатты сіздерге таныстыра өтейін. Анамыз Боранбаева Күлсағила Боранбайқызы Көкшетау облысы Зеренді ауданында тұрып 1998 жылы дүние салды. Анамыз апасы Күлзипамен немесе Күлзейнеппен 1967 жылдары араласып тұрған. Кейін бір-бірін таба алмай қалыпты. Нағашы апамызды көргіміз келеді. Мен Бесекеева Әсемгүл Махамбетовтар жанұясының кенжесімін, 10-шы баламын. Анам дүниеден озар шағында қасында болған едім. Анамның шіркін қайда жүр екенсің? Көзімнің тірісінде бір көрсем, арманым болмас еді деген сол бір аманаты жүрегімді мазалай береді. Анамның ақтық аманатын орындап, нағаш апамызбен бір жолықсақ екен деген арманның қанатында әлі келеміз. Апамыз шамамен Алматы жағында Азат станциясында Смирнова деген жерде тұрыпты. Күлзипаға немесе Күлзейнеп апамыздың бала шағасы естіп отырса бізге хабарлассын, жауап күтеміз, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз деп хат жазыпты Боранбаева. Күлсағиланың қызы Нұрғазы Шыңғысұлы Сапармұратов 1995 жылғы 21 сәуірде туған. Нұрғазының айтуынша 2001 жылғы 20 желтоқсанда полиция капитаны Луговое станциясындағы Салтанат сарай деген дәмханадан тауып алған. Кәмелеттік жасқа толмаған бала дәмхана маңында түнеп, сол жерде ойнап жүреді екен. Сол күні толтырылған ресми құжат бойынша Нұрғазы көк түсті куртка, күлгін түсті жейде, сұр түсті бас киім, қара түсті резеңке етік және қара шалбар киген шамамен 4-6 жастағы ұл бала. Ол өзінің есімін Нурик, Сапар, Мұрат, Нұржан деп таныстырған. Өге әке сұрған соң, содан кейін үйінен қашып кеткенін айтқан, баланың маңдайында соққының ізі, яғни тыртық болған. Нұрғазы анасы, өге әкесі, қарындасы және інісімен бір үйде тұрған. Өге әкесінің есімі Шыңғыс, анасының есімі Феруза. Өкіншісі, бала өзі тұратын мекен жайды, өзінің және жақын адамдарының толық аты жөнін айта алмаған. Полиция қызметкері баланы Тараздағы балалар үйіне өткізіпті. Нұрғазы балалар үйінде тәрбиеленіп өсті. Қазір Таразда жүр, тұрақты мекен жайы жұмысы жоқ. Анасын, қарындасын, інісін іздеймін деп Бармысың бауырым хабарына бір емес екі адамнан сәлемдеме жазып жіберіпті. Қазір телефонға кезек берелік. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қайырлы таң. Я, өзіңіз таныстырыңыз. Кімді іздейсіз? Менің атым Ғани. Фамилиям Пермантаев. Жақсы. Пермантаев. Алматы облысы Талғар ауданынан хабарластырмын. Кімді іздейсіз? Мен 1987-89 жылы Монғолияда әскерде болған, бірге болған жігітті іздеймін, досымды. Досыңыздың аты кім? Фамилиясы? Аты Ғабиден, фамилиясы Мұратов. Ол мына ол кезде Шымкент облысы Абай ауданы ғой дейміз, Өзбекстанмен шекара бір ауданда тұратын. Ғабиден Мұратовты іздейсіз. Жақсы, Ғани. Аға, жақсы. Рахмет хабарласқаныңызға. Сонымен тікелей эфирде Бармысың бауырым хабарын ары қарай жалғастырамыз. Тағы да телефонға кезек береміз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Иә, өзіңіз таныстырыңыз. Мен Құлыңыз Салмырза, Қарапастаннан көшіп келген, Алматыда тұрамын. Мен енді 1976 жылы Нөкіс қаласында Маяковский мектебін бітіріп едім. Yeah. Сонда жағы классас досым бар еді, Жұмабай Шерал деген. Ол Россия совхозында, Россия Советтің кезінде армияда служить етіп, сол жақтан Түбиядан бір қызды алып келіп еді. Yes. Сонан кейін сол Россия неге Түбияға кетіп қалды құрдасымыз екеуі. Сол енді сол құрдасымен сол жаққа кетті, одан бері қат қабарсыз, білмеймін бар ма жоқ па, қайдым, мен соны іздеп жүрмін. Сол кейіннен Ахметова Кенжегүл деген Маңғыстау облысының қызы еді. Келіншегінің есімі ма? Ау.
Ол сіздің сыныптасыңыз ба, әлде жаңағы досыңыздың келіншегі? Сыныптас, иә. Жақсы. Сол екеуіміз деп атырмыз. Бізде мына жерде көп достарымыз бар, қатынасып отырмыз. Той мереке болса, не болсын, бәріне қатынасып отырмыз. Жақсы, рахмет. Тағы да хатқа кезек берелік. Мен Камшат Қанаева, анамның құрбысы Гүлнар Күмісбекқызы Естібаеваны іздеу салып, Жетісудан хат жазып отырмын. Шымкент қаласында бірге оқыған Гүлнар Күмісбекқызының күйеуінің есімі Алмас, білуімше қазір Алматыда тұрады. Біз Жұмакүл Бурылбаева және Айгүл Қарсабекова Нұрсұлтан қаласында тұрамыз. Туған бауырымыздың қыздарына іздеу саламыз. Аты жөндері Алтынай Амангелдіқызы Бурылбаева, 29-шы Тамыз 1977 жылы дүниеге келген және Толқынай Амангелдіқызы Бурылбаева 23-ші қыркүйек 1978 жылы туған. Тауып, табысып араласқымыз келеді. Ағамыз Амангелді Бурылбаев, жеңгеміз Айман Сарсенбиева мен қыздарының 1-2 жасында ажырасып Алматыға қоныс аударған. Алтынай, Толқынай, естіп отырсаңдар хабар беріңдер. Біз сендерге жақын туыспыз. Сүйінші хабарды асыға күтеміз. Қайырлы күн, бармысың бауырым хабары. Рахымжан Мұсаханұлы Мұсаханов 1968 жылы Қызылорда қаласында туғанмын. Туған анама іздеу салам. Анам Высаченна Анна Федоровна 1950 жылы Украина өлкесі Киев қаласы Роги ауылында туған. 1966 жылы Қызылорда қаласына оқуға келген. Сол жылдары әкем Сұлтанғали Мұсаханұлы Ивановпен танысып, 1967 жылы әкем екеуі отау құрған. Арада алтай өткен соң әкемді әскерге алып кеткен, сол кезде анамның аяғы ауыры болыпты. Мен 1968 жылы дүниеге келдім. Ата-енесімен тұрған анам үйренісе алмаған ба, не себептермен кеткені белгісіз, өз еліне кететінін айтып, әкемнің ата-анасына мені 3 айлығымда қалдырып кетіпті. Мені әкемнің ата-анасы бауырына басып тәрбиелеп өсіріп жеткізді. Жақын арада естіген ақпарат бойынша анам үйден кеткен соң Көкшетау қаласында болған. Мені мектепке баратын жасқа толғанша сыртымнан қарап жүріпті. Анам өз шешімімен үйден кеткен соң оны ешкім іздемеген. Әкем әскерден келіп екінші рет отбасын құрды. Қазір оның 3 баласы, келіндері, немерелері бар. Мені тәрбиелеп өсірген ата жеміздің дүниеден өткеніне 20 жылдай уақыт болды. Менің де отбасым бар. Әйелім, 2 ұлым, келінім және немерем бар. Осы уақытқа дейін анамды іздемедім. Бір мерекеде әкемнің үйіне барып, сонда әкеме анамды іздейтінімді айтып, анаммен бірге түскен суреттерін алып, аты жөнін біліп, іздеуге рұқсатын алдым. Әкем мен анам азаматтық некеде болған. Анам егер Қазақстанның бір қаласында болса табылар, бауырларым да табылып қалар деп үмітімді үзбеймін. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Жақсы жаңалық күтем. Құрметпен Рахымжан Мұсаханұлы Мұсаханов. Қазір әнге кезек берсек, өмірім ай деген әнді Баян Нұрмышеваның орындауында тыңдаңыздар.
тікелей эфирде «Бармысың бауырым» хабары. Мен Айжан Тұрғанқызы, Алматы облысы, Панфилов ауданы Көктал ауылының тумасымын. Сіздерге хат жолдап отырған себебім курстасым Диас Сайлаубаевты 1994 жылы Талдықорғанда туған іздеймін. Біз аграрлық колледжде 2010-2012 жылдары бірге оқыдық. Диастың хабарсыз кеткеніне 2 жыл болды. Соңғы рет Талдықорған қаласы маңында Киров деген ауылда кездестік. Ресми түрде арыз жазған жоқпыз. Туыстарынан анасы мен қарындасын танимын, олар да Диастың қайда жүргенін білмейді. Сонымен біздің студиямызда Салават қонақта, ол өзінің өмір көрмеген қарындасын іздейді. 1993 немесе 94 жылы туған, осы Астананың кезінде Целиноград қаласында. Қай жердегі перзентхана дедіңіз? Орбита жақтағы. Орбита жақтағы перзентханада дүниеге келген. Анаңыздың есімін тағы да қайталаңызшы. Бажанова Гүлден, Қадырбек қызы. Демек, ол кішкентай сәбидің сол кездегі анасының аты Бажанова Гүлден Қадырбек қызы. Қазір дүниеде жоқ, өмірден озған, ал сіз қарындасыңыздың бар екенін өмірде, және анаңыздың оны тастап кеткенін кімнен естідіңіз? Әкем айтты маған ол туралы. Сосын мен анам қарындастарымнан, сестраларымнан сұрастырып, солай-солай біліп отырым. 5 жыл бұрын іздей бастадым, бірақ ешқандай әлемет маған ешкім берген жоқ. Қазір ол қыздың, қарындасыңыздың есім жасы шамамен 24-25-те, оны біреу асырап алған болуы да мүмкін. Мүмкін балалар үйінде тәрбиеленіп, қазір мүмкін тұрмыс құрған шығар. Егер осы мәліметті қазір радиодан қарындасыңыз естіп отырса, не айтар едіңіз? Білмеймін, сіз жеткізе алмаймын, енді бай қарап отырсам жақсы болып қалады өзімде. Бай қарап отқанда жалғыз қарындасым өмірде қалған, басқа жақын адам жоқ менің қасымда. Іздеп тапқыңыз келеді. Іздеп тапқым келеді. Бұйыртса, енді қуанышты кездесудің біз себепкері болайық. Қазір студияға хабарласқан қоңырау иесін тыңдаймыз. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Қазақ радиосы ма? Иә. Барымсың ба? Мен біздің Қарабақстаннан біз көшіп келгенімізге осы Өтеген Батыр Алматы іле ауданына. Енді сол кезде мен жеңгемді іздеп отырмын. Ол бұрын бізде тұрды. Кейін ағам қайтыс болу себебімен тұрмысқа шығып, сол соңғы хаты Торғай облысы Арқалық ауданы Қайыңды селосынан келді. Жеңгеңіздің аты жөнін айтыңызшы. Агеева Сурия. 1953 жылы Қазанда туылған татарка. Сурия Агеева. Агеева Сурия. 1953 жылы туылған. Күйеу Құдай берген, фамилиясын білмей, соған қазақ жігітіне тұрмысқа шығып, содан Дулат, Ерболат деген ұлдарын білем, Равил деген. Одан кейін қызы бар, Роза, Ильгера деген, басқа қабарды білмеймін. Соңғы рет 1976-77 жылдар хаты болған, содан ара үзіліп кетті. Мен мына жерге көшіп келдім, Алматы, Іле аудан, Өтеген Батыр кентіне. Сіздің аты жөніңіз кім? Менің аты жөнім Карибаева Роза Саменовна, 59 жыл туылғанмын. Жақсы, рахмет сізге, Роза апай. Енді Сүрия Агеева деген жеңгесін іздейді. Ол 1953 жылы туған. Көзді ашып жұмғанша біздің тікелей эфирдегі уақытымыз міне аяқталып та келеді. Тағы да Салават өзінің 1993 немесе 94 жылы туған, бірақ өмірге көрмеген қарындасыңыз дейді. Өкініштісі, ешқандай аты жөнін фамилиясында білмейсіз тегін. Жоқ. Тек анаңыздың есімі Гүлден. Бажанова. Бажанова Гүлден. Бажанова Гүлден анасы қазір өмірде жоқ. Салават, мен әкеден анадан жалғызбын, қарындасымды іздеймін деп өтінішпен келіпті Бармысың бауырымның студиясына. Егер осы оқиға сіздерге таныс болса, мүмкін қазір радионы тыңдап отырған кісілердің арасында осы оқиға менің анамның есімі Гүлден екен деген жан болса, бізге хабарласыңыздар. Тағы да бір кішкене ғана хатты оқуға
уақыт бар екен. Аты жөнім Самұрық Білялов, Павлодар облысы Ақсу қаласынан хат жолдап отырмын. Отан алдындағы борышымды бірге өтеген достарым Бақтыбай Әлекбаров, Нығметұлы Абзаловқа іздеу саламын. Коля деп атайтын біз 1981 жылдың қарашасында әскерге шақырылдық. Міндетімізді Ресейдің Калинин қазіргі Твер қаласында өтедік. Достарымды көрмегелі 36 жыл болды дейді. Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Қосымша ақпарат үшін 877-55-383 нөмірі сіздер үшін жұмыс істейді. Тікелей эфирде сізбен бізді байланыстырған әріптестерім дыбыс инженер Замзагүл Уәлиханқызы, хабардың редакторы Әсел Асқарқызы және жүргізушісі мен Қымбат Досжан. Жақыныңыз жаныңыздан табылсын.